Біздің ел жер аумағы бойынша әлемде 9-шы орында. Шекарамыздың ұзындығы 13400 шақырымға жуықтайды. Оны шегендеу оңай шаруа болған жоқ әрине. Ұзақ табанды келіссөздердің нәтижесі. Сарапшылар 5 елмен қоңсы қонған, соның ішінде 2 алып державаның ортасында жатқан еліміздің өз шекарасын даусыз бейбіт жолмен белгілеп алуы алдымен тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаев жүргізген ұтымды саясаттың жемісі дейді. Кеңес одағы ыдырағаннан кейін оның құрамында болған әр республика өз шекарасын белгілеуге көшті. Осы орайда 1991 жылы Нұрсұлтан Назарбаевтың ұсынысымен ТМД елдері арасындағы шекараны реттеу жөніндегі декларация қабылданып, барлық мәселе заң тұрғысында шешілді. Әділдікті қалаған Қазақстан тәуелсіздігін жариялап, елтаңбасын бекітіп, туын көкке көтергенімен біраз уақытқа дейін шекарасына демаркация жасай алмай келді. Себебі әлемдік сахнада өз орны бар, алып елдермен келіссөз жүргізу оңай шаруа болмады. 90 жылдарының басында президентпен бірге Кремльге барған журналист Уәлихан Қалижан сол түнгі кездесу тым ұзаққа созылды. Ал кездесу шекара жөнінде болғанын біз соңынан бірақ білдік дейді. Борис Николаевич, мына Кремльдің кулуарында Қазақстан менен Ресейдің арасында түйткілді мәселелер пайда болып, соны екі елдің президенттері шеше алмай жатыр деген сондай ақпарат тарады. Осыған байланысты не айтасыз деп сұрадым. Сосын кейін ол кісі бүйтіп қарқ-қарқ күлді, Елсіннің өзінің бір күлкісі бар, сөйтіп екі иығын бүйтіп күлді де сосын кейін айтты, сіздердің Назарбаевтай президенттеріңіз тұрған кезде деді, шешілмейтін мәселе болушы ма еді деп сөйді. Біз бәрін нөлдік жағдайда шешетін болдық деді. Бауырлас жатқан Қырғыз Республикасымен бір ауыздан келісімге келгенімізбен Түркменстан, Өзбекстан елдерімен келіссөздерде біразға созылды. Әсіресе Қытай Халық Республикасымен шекараны бөліске салу күрделі процесс болды дейді ғалымдар. Самый сложный, наверное, процесс это был, конечно, Китай. Мұнда кеңес одағы шеше алмаған үлкен түйткіл бар еді. Қазақстан мен Қытай арасындағы шекараның сызбасы сонау Ресей империясы мен Қытай арасындағы келісімге негізделген. Шәуеші келісімі соның жалғасы. Осы ретте тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаев кезінде даулы болған Шығыс Қазақстан облысындағы Жалаңашкөл маңындағы есі жерлерді де саяси тұрғыдан ұтымды шешті. Қытайда болған сапарында сол кезде Қытай Халық Республикасының төрағасы Сен Цзяпинменен әңгіме болды. Әңгіме кезінде президент, енді мінекей осы шекара мәселесін біз түбін қайта қопара бермейік. Біз егемен ел болдық, біз тәуелсіздігімізді жарияладық. Сондықтан да мінекей осы біздің шекарамызды бүгінгі деңгейінде қалдыруды, қолдауыңызды сұраймын деді. Саясаткерлер мен ғалымдардың пікірінше ел үшін өте маңызды күрделі мәселені осылай бейбіт жолмен шешудің негізгі себебінің бірі елбасының әлем алдындағы беделі. Ал ендігі міндет құндылығы егемендіктен кем түспейтін 13400 шақырымға созылған шекарамызды сақтап қалу. Себебі шекараны күзету ел тәуелсіздігін қорғау. Алуа Махамбет, Хабар 24, Алматыдан.